Қорғас-шығыс қақпасы еркін экономикалық аймағының мүмкіндіктерін ғаламтордан 3D форматында көруге болады. Сонымен қатар инвесторлар мен кәсіпкерлерге арнайы экономикалық аймақ туралы толық мәлімет ұсынылады. Бұл туралы Намат ақпараттық жүйесінің таныстырылымында айтылды. Мамандардың айтуынша, бұл жоба ірі компаниялар мен бизнес қауымдастығына арналған. Тиімді болу үшін еркін экономикалық аймақ пен құрғақ порттың қызметі бір терезе қағидасына біріктірілген. Намат бірыңғай ақпараттық жүйесі келесі жылдың 1-90-да толығымен іске қосылады. Бүгінгі таңда тәжірибе ретінде сынақтың екінші кезеңінен өткізілу үстінде. Айта кетелік, еркін экономикалық аймақтың аумағы 5000 шақырымға жуық. Қазір мұнда құны 150 миллиард теңге болатын 69 жоба тіркелген. 2020 жылға қарай жүк айналымы 4,5 миллион тоннаға жетеді деген жоспар бар. Әрине, Намат бірыңғай ақпараттық жүйесі еркін экономикалық аймақта жұмыс істейтін инвесторлардың, жалпы бизнес иелерінің жұмысын жеңілдетеді деген келеді. Біз бірінші орынға қауіпсіздік мәселесін қойдық. Жүктің тиісті жерге жеткізілуі түгелдей бақыланып отырады. Бұл еркін шаралар экономикалық аймақтың бар жұмысын жоғары сапада атқаруға көмектеседі.